Достар, сіздермен бірге Бұрын Майнкрафт. Бүгін мен пиар жасайтын боламын. Дария Ансар Плей деген каналға пиар жасаймын. Бұл каналда үш подписчик. Мен оған жазыламын. Сіздер де солай жазылыңыздар. Бұл каналдан сіздер не көре аласыздар? Бұдан Бедварс, қазір мен сіздерге Бедварсын көрсетейін. Похоже, здесь давно никто не живет. Да, тогда почему в сарае свет? Ладно, хватит. Опусти фонарь. Міне, бұл мен сияқты. Мен Эгварс түсіремін, сондай сияқты Бедварс түсіреді, мынау соған ұқсайды. Қандай ұқсайды, иә? Иә. А бірақ железалар басқаша, өзгеше. Жерлері де өзгеше. Достар, бұл адам жаңадан келген адам, жаңа видеоблогер дей алмаймын. Бұл бұрынғы, тек бұда бұрыннан бері келатқан адам. Много крови для одного человека. Тек бұда үш подписчик, бұда ешкім жазылмаған, сондықтан бұда бұл Как и Бенджи. видеосы көп. Қазір видео түсіріп жүрген, түсіреді, бірақ көп түсіре бермейді. Ол қазір видеоны ондай қатты түсіре бермейді, потому что бұл жерде 28 март 2018 год деп істеген. Бенджи, но на 20 лет старше. Осылай, достар, егер де бұл каналға жазылып, тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ал сау саламат.